Соңғы күндері Қазақстанға кірген ресейліктер саны 2 есеге артты. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі мәлімдеді. Дәл қазір солтүстіктегі шекарада кептеліс пайда болған. Ресей азаматтарының бір бөлігі біз арқылы өзге мемлекеттерге өтіп жатса, енді бір бөлігі уақытша елде қалуды көздейді. Тіпті Қазақстанда тұрақты тұруға өтініш қалдырғандары да бар. Жалпы дәл қазір елде қанша ресейлік жүр? Оларды құзырлы органдар қалай бақылайды? Бекзат Аманұлын тыңдайық. Қазақстан мен Ресей Федерациясы көршілер жатқан қос мемлекеттің халқы қай кезде де бір-бірімен тығыз байланыста болды. Жалпы бұған дейін де шекарада кіріс-шығыс көп еді. Алайда кейінгі 4-5 күннің шамасында елге келген ресейліктер саны көбейе түсті. Нақты айтсақ, 22 қыркүйектен бастап Қазақстанға солтүстік шекарадан өткен шетелдіктер саны 2 есеге артқан. Жыл басынан бері елге барлығы 4 миллион 399 мың шетелдік келді. Оның 1 миллион 700 мың ресей азаматтары. Өзбекстаннан 1,5 миллион адам ел аумағына кірді. Бұл тізімде 547 мың қырғызстандық пен 200 мыңнан аса тәжікстандық бар. Алайда бұл азаматтардың басым бөлігі елден кетті. Нақты айтсақ, 4 миллион 155 мың шетелдік шекара асты. Күн сайын 15-17 мың қазақстандық Ресей Федерациясына барады. Онда оларда туыстары, балалары оқиды, ата-аналары тұрады, құдалар, бизнес және тағы да істері бар. Яғни шекаралардағы кептелістер қайтқан кезде өкінішке орай оларға да әсер етеді. Құзырлы органдар жағдай жіті бақылауда дейді. Олардың айтуынша шетелдік ел аумағына кірген сәттен бастап, оның барлық құжаттары тіркеліп келу мақсат айқындалады. Және олардың тұрғылықты мекен жайын учаскелік полицейлер тексеріп отырады. Одан бөлек бақылау күшейіп, учаскелік және нелегал профилактикалық шаралар жүреді. Дәл қазір Ресей азаматтарын әсіресе халыққа қызмет көрсету орталықтарынан жиі кездестіруге болады. Басым бөлігі онда ЖСН алуға келген. Тілдесіп көрдік. Елге келу себебі мен алдағы жоспарын сұрадық. Олардың айтуынша ЖСН оларға банк карточкасын алу үшін қажет. Қазақстан қонақ жай қарсы алды. Әзірге қайда баратымды шешкен жоқпын. Ал мұнда ЖСН алуға келіп отырмын. Дүйсенбі күні келдім. Екі аптадан кейін кері қайтамын. Мұнда банк карточкасын ашуға келдім. Қолма-қол ақша ұстау қажытты. Әзірге қайда баратымды шешкен жоқпын. Жағдайға қараймын. Бәлкім Түркияға өтетін шығармын. Жауаптылардың айтуынша ЖСН кез келген шетелдікке беріле береді. Оны алу үшін өзге мемлекеттің азаматына тек жеке басын куәландыратын құжат жеткілікті. Бір күннің ішінде 12 сан қолына тиеді. Дәл қазір бұл мәселемен халыққа қызмет көрсету орталықтарына жүгінгендердің қарасы қалың дейді мамандар. Сол үшін 8 өңірдегі орталықтарда қосымша бөлім ашылған. Шетел азаматтары оның ішінде Ресей Федерациясының азаматтарының Қазақстан территориясына келіп, ЖСН сәйкестендіру нөміріне өтініштерді беру күрт көтеріліп тұр. Сондықтан бізде қазіргі таңда арнайы халыққа қызмет көрсету орталықтарының бөлімшелерінің жұмысы ұйымдастырылып жатыр. Себебі Қазақстан Республикасының азаматтары өзінің жеке құжаттарын тапсырғанда кедергілер болмау мақсатында жағдайлар жасалынып жатыр. Елге келген ресейліктер санының артуына тағы бір себеп бар. Ресей азаматтарының бір бөлігі біздің ел арқылы өзге мемлекетке өтеді. Соңғы күндері 40 мыңнан астам Ресей Федерациясының азаматы Қазақстаннан кетті. Мыңдаған адам Қазақстан арқылы Қырғызстан мен Өзбекстанға аттанды. 5 күн ішінде 6 мыңға жуық ресейлік біздің әуежай арқылы өзге елдерге ұшты. Бекзат Аманов, Хабар 24.